Kız şanağında jaz oyla, bıltır kurğakşılık kısıp әбден қиналған жұрт міне биылғы егіс жұмыстарын аяқтап қалды. Өткен жылғы кемгетік реттелді ме? Дихандардың көңіл күйі қандай? Сепкені төккен терін ақтайды ма? Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Студияда Нұриден Бидосов. 5-ші маусымнан кейін 6-ші маусым болады деген депутаттың сөзі айнымай келді. Былайғы жұрт дүйсенбі 2-ші республикада оянамыз деп даурығып, өрекпіп жүргенде жоғарғы палата өкілі осылай дегені естеріңізде болар. Жалпы өз басым аптаны сол баяғыша бастадым. Айналамнан да анау айтқандай аласапыран, жақсының жаман, жаманның тәуір боп кеткенін байқай қоймадым. Күтейік. Болар бір өзгеріс. Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстары егістікті аяқтай алмай жатыр. Қос өңірде жаңбыр толастамай тұр. Мұны ауыл шаруашылығы министрі баяндады. Қалған аймақтардың бәрінде дән себу науқаны тәмам. Тек Қарашөкеев бұл кідіріс қамбаға түсетін астық көлеміне әсер етпейді деп сендірді. Сенейік. Министр бірнеше рет отставкасын талап еткен шаруалармен қалай байланыс орнатпақ? Тілшіміз Саят Ермек айтып берсін. Аграрлық аймақ саналатын солтүстік Қазақстан өткен жылы гектарынан 11,5 центнер ғана алды. Бұл соңғы 5 жылдағы ең төмен көрсеткіш. Қуаңшылықтан Маңғыстаудағы малдың қырылуы былай тұрсын. Былтыр ауа райы бүтін ел диқандарын да әбден әбігерге салған еді. Сөйтіп астық жылдағыдан 20%-ға кем жиналды. Алайда министр Қарашөкеев биылғы күзге үмітпен қарайды. Бидайды алатын болсақ, бидайдың түсімі біз ауыл шаруашылық министрдің болжауын бойынша 13-13,5 миллион тонна болады деп жоспарлап отыр. Енді маусымдағы кезеңде дұрыстап жаңбырлар күтіліп отыр. Барса, жаңбырлар жабатын болса, былтырғы жылдан 15%-ында кемінде артық болады. Қазгидрометте осы жаз егістік үшін қолайлы болады деп болжайды. Сөйтіп министр биыл қазақстандықтарды картоп, күнбағыс майы, көкөніс және жеміс-жидекпен қарқыламыз дейді. Тапшылық болмайды, сәйкесінше баға да қымбаттамайды деп сендірді. Ал бидай мен ұн экспортына қойылған шектеу 1 қыркүйекке дейін ұзартылмақ. Шаруалар көптігінде 1 миллион тонна астық, 300 мың тонна ұнды ғана шекара асыра алады, қалғаны елде қалуы тиіс. Балансированно принимать меры, чтобы барлық тауар шетелге сатылмас үшін осындай шаралар қабылдайтын боламыз. Тек ұн мен бидай ғана емес, өзге тауарларға да. Мәселен, өткен жылы картоп пен күнбағыс майына квота қойдық. Қазіргі таңда ет экспортына тыйым салынған, қантта квота бойынша шетелге сатылады. Айтпақшы, ауыл шаруашылығы министрі енді Facebook-те барып, парақшасын кеше ғана ашып та осылайша шаруаларға жақынырақ болмақшы. Я в регионы, когда ездил, пообещал фермерам, что открою Facebook страницу, потому что они попросили, что это будет более эффективно, там можно будет оперативно. Қарашөкеев қолдануды әлі үйреніп жатқанын айтады, оны дірілдеген қолынан да байқадық. Практика болсын деп, Атамекен бизнес тілшілеріне желідегі алғашқы селфиін жасауды ұсынды. Біз министрдің көңілін қалдырмадық. Все, сендік. Бізді белгілеуді ұмытпаңыз. Тек шенділердің парақшаны галочка үшін ашып, баспасөз қызметінің мойнына артып қоятын жаман әдеті бар. Қарашөкеев өзім жүргізем деп уәде етті. Солай болса игі, өйткені ведомство басшысына шаруалардың қояр сұрағы да, айтар базынасы да көп. Маңғыстау шаруалары бір емес бірнеше рет министрдің отставкасын талап еткені есте. Жемқорлық жайлаған субсидия түйткілі тағы бар. Саят Ермек, Виктор Жигерис, Марат Бейісов, Атамекен бизнес. Жамбыл облысында алқап көп болса да, шаруалар егін көлемін арттыра алмай отыр. Ауыл шаруашылығына жауапты мамандар кәсібін кеңейтем деген кәсіпкерге жыл сайын тыйым салатын көрінеді. Әрі 180 мың гектарға жуық суармалы жердің 70 мыңына су бармайды. Неліктен? Өңірдегі әріптесім Мерей Байет жауап іздеп көрді.
Владимир Бандаренко Мерке ауданында қант қызылшасын өсірумен айналысады. Аймақтағы ең ірі фермерлердің бірі 2015 жылдан бері қылша өсіріп келе жатыр. Өткен жылы 200 гектар алқапқа егін еккен, бірақ биыл 190 гектардан өнім алмақ. Себебі ауданда жер көп, бірақ су жоқ. Басты себеп те сол. Шаруа қосымша тағы 100 гектар жерді игеруге шамамыз жетеді дейді, бірақ амалсыз алқап аумағын азайтып отыр. Видите, как возможно, что увеличить можно, увеличить. Біз егіс аумағын 300 гектарға дейін жеткізуге қауқарымыз бар. Ол үшін жұмыс күші де, техникамыз да жеткілікті. Бірақ Мерке ауданына тіршілік нәрі жетпейді. Егер алқапқа ағын су келер болса, мен ғана емес, басқа шаруалар да егіс көлемін көбейтер еді. Бірақ биылдың өзінде еккен жерімізге су жете ме, жетпей ме деп алаңдап отырмыз. Меркідегі суармалы жерлер Қырғыз өзендері құятын үлкен шу каналы арқылы суарылады. Бірақ соңғы жылдары айырқалпақты ағайын онда тіршілік нәрін таратуды тоқтатқан. Сондықтан аудандық агрономдар егін аумағын біршама азайтыпты. Өңірде кеңестік кезеңнен қалған каналдардың біразы жарамсыз. Сол себепті өңірдегі суармалы жердің барлығына бірдей су жетпейді. Мәселен, аймақта есеп бойынша 179 мың гектар жер суармалы болса, бүгінде оның 102 мың гектарына ғана суды талап ететін дақылдар егілген. Ал тапшылықты жою үшін агросала мамандары 3 жылда 676 ұңғыма жер асты ұңғымаларын қазу жоспарлап отыр. Негізі 6 су қоймасын жоспарланған. Бүгінгі күнге 3 су қоймасына жаңағы ПСДС жасалынып, мемлекет тарапынан қаржы сұратылып жатыр. Аталған су қоймалары салынған жағдайда 30 мың гектар суармалы жерді пайдалануға мүмкіндік болады, бірақ ауқымды қаржыға облыс бюджетінің әлеуеті жетпейді. Сондықтан республикаға қарап отыр. Ал ол жақтан қажетті қаржының қашан бөлінері сұрақ күйінде қала бермек. Мерей Байет, Жанболат Андабаев, Атамекен Бизнес арнасы, Жамбыл облысынан. Атырау облысындағы егіс алқаптарында 30 жылда болмаған құрт көбелегі қаптап кетті. Жүздеген егін шаруашылығымен айналысатын шаруа тығырыққа тірелді. Кей аудандарда зиянкес үйлердің ауласында басып алған. Тұрғындар құрттан құтылудың жолын таба алмай әлек. Фитосанитарлар шалғын көбелегі құртының бір шаршы метрдегі саны 15-тен асса аса қауіпті есептеледі дейді. Ал өңірдегі көрсеткіш шектен әлде қайда асып кеткен. Сондықтан аймақта төтенше жағдай жариялануы ғажап емес. Бұрын ондай болған жоқ ауылда. Арам шөпті жеп отыр. Тым қалдырмай. Малғайынды болуы деді. Махамбет ауданының тұрғыны Төлеу Мырзағалиев шалғын көбелегінің құртынан көресінді көріп отыр. Бау-бақшасымен егінін түк қалдырмай отап барады. Өзі қолдан у жасап, құртпен күресудің жолын іздеп әлек. Карате деген бар, қолдан өзіміз нетіп отырық. Сабын шу шашып отырық. Басқа препараттар бар ғой, соны шашып үлгеріп отырық. Махамбет Индер Құрманғазы Қызылқоға аудандарының тек шаруалары емес, тұрғындарының да әбден мазасы қашқан. Өйткені құрт баспаналардың іргесінде де қаптап кетіпті. Кез келген үйдің алдында осындай боп қаптап тұр. Жарда, жерде өте ыңғайсыз. Үйге кіре алмаймын адамдар, үйге есік терезесін жауып. Алысып отыр кәдімгі. Мұндай құрт көбелегі Атырау облысында соңғы 30 жылда болмаған. Мамандардың айтуынша, жауынның көп түсуімен қатты жел зиянкестердің көбеуіне ықпал етеді. Ал аймақта құртты улайтын арнайы техника мен құрылғы жетпейді. Сондықтан көрші облыстардан көмек сұрауға тура келген. Орал қаласынан әкелінген екі көлік күніне шамамен 1000 гектардан аса жерге ұшашқанымен, өңірдегі 100-ге жуық егін шаруашылығы зардап шегіп үлгерген. Әрине, оның барлығы жан жақтан қаптап келгенде, ол да қазір оңай болып отқан жоқ. Бірақ енді біз қолда бар мүмкіндікті, яғни облыстағы техникаларымыз бар, жаңа бір күштеріміз бар, кейбір препараттар бар, соларды алып біз барынша қазір пайдаланып, шаруашылықтарға да, жалпы жеке тұрғынға да осындай облыста мынандай нені ары қарай жібермейік деп, осыны ауыздықтайық деп тиімді жұмыстар ұйымдастырып жатырмыз. Мамандардың сөзінше алқаптар мен тұрғын жайлардағы көбелек құртынан бір улағаннан ақ құтылу мүмкін емес. Сондықтан арқаны кеңге салатын күн әлі алыс. Өйткені негізі бұл 2-3 поколение беретін зиянкес. Қазіргі беріп отырған құрты бірінші поколениесі. Ол өзінің даму мәселесі. 3-4 апта содан кейін қайтып акуклиться етеді, одан сол көбелекке айналып, одан қайтып жұмыртқа салып, қайтадан құртқа айналу. Осындай залал келдіру ықпал. Себебі елдің орталарында августерде қолайлы погодный условия болатын болса,
ол қайтып осындай шығу мүмкін. Қазір жауаптылар облыстағы қанша гектар жерге құрт түскен әлі анықтап жатыр. Жағдай бұдан да ушығатын болса, төтенше жағдай жарияланады. Ал шаруалардың дезинфекцияға жұмсаған ақшасының жартысы субсидияланады. Қайткен күнде де биліктегілер мәселені тез шешудің жолын табу керек. Олай етпеген жағдайда жаз соңында шабынды жер табу мұң болуы мүмкін. Динара Жоламанқызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес, Атырау облысынан. Жығылғанға жұдырық. Атырауда құрт қаптаса, Қостанай облысында су айдындары тартылып барады. Жангелдин ауданындағы Татыр мен Жаркөлдің кеуіп қалған арнасы тұзды сорға айналып, маңын мекендейтін жан-жануар күрт азайған. Тұрғындардың айтуынша, көлдерді сақтап қалуға болады. Қалай? Әріптесім Гүлнұр Мұратқызының бейне материалынан білейік. Осыдан 7 жыл бұрын Татыр көлінің ұзындығы 20-28 шақырымға созылып жататын. Аңқыс пен балыққа бай айдынды жағалай жайылған малдың жүнін тартса түгі шығу шет деп еске алады байырғы тұрғындар. Ал жар көлдің арнасы 25 жылда 75%-ға тартылған. Жоғары жақтан келетін сулардың бәрі жан жаққа бөлініп кетіп жатыр. Соның арқасында көл суға жарымай тұр. Қызбел жағынан келетін бұзық бөтетін бөгеттердің бәрін үкіметтен ақша бөлініп соларды көтерсе, бұл жар көлге су келеді. Су болған жерде өз береке барын. Көлдің маңын мекендейтін жан-жануар кемде кем. Құрғақшылықтан жер сорланып, экожүйе бұзылған. Мыңғырған мал осы айдындардың суын ішіп, шөлін басатын. Арнасы тарылған сайын бұл маңда жайылатын төртліктің саны да азайды. Торғай өңіріндегі Жаркөл Алтын Дала табиғи резерватының қарамағында болса, ал Татыр көлі Жангелдин ауданының иелігінде. Аймақта 2008 жылдан бері су қоры азайып барады. Татыр көлі мен Жаркөл өзендерден құйылатын сумен толықты. Алайда соңғы жылдары көктемгі су тасқыны кезінде өзен көлдерге жеткілікті көлемде су келмей жатыр. Қыста да қар болған жоқ. Тұрғындар көлдің суымен бірге ата кәсіптен де айырылып қаламыз ба деп алаңдап отырмын. Олардың ойынша билік басындағылар көңіл қойса, экологиялық апаттың алдын алуға болады. 2000 жылдан бері қаратай осыған су келу азайып, 2007-тен бастап толық құрғады. Ешқандай су келмейді. Ал бұның енді екінші бір әсері болып тұрғаны, енді бір шамалы бір айдан кейін мынаның барлығы кәдімгі сор тұз болады да, осы желді күндері түгел көтеріліп, бүгін ауылға басады. Мінекей экологияның қандай әсер етіп жатқандығы. Су айдындарын сақтап қалу үшін жергілікті тұрғындар облыс әкімдігі мен экология министрлігіне жанайқайын хатқа тізіп жолдаған. Алайда ол жақтан мардымды жауап ала алмады. Ендігі бар үміті үкімет үйінде. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Мінекей, бәрінің үміті үкіметте. Ал атқарушы билік әдеттегідей істейін деп жатырмыз. Жоспар түзіледі, қаржы бөлінеді деген ұзақ сонар есеп қисапқа құрылған баяндамаларын бағдарламамыздың басында тілшіміз Саят тәптіштеп баяндап берді ғой. Естейтін үкіметтен жұрт шынымен де естуді сұрайды. Ал халық сұраған қашанда алады. Оны ақыры сіз боп, біз боп дауыс беріп, ата заңды өзгертуге әкеліп соққан осы саяси реформалар дәлел. Газ 50 деп талаптарын орындатқан ағайын енді ештеңеден тайсалмайды, тайынбайды. Президенттің өзі халқымның бүгін бақытты болған қалаймын демеп беді. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.